Сәуірдің 13 күні Әмреновтердің үйіне су кірген, барлық дүние мүліктерін шығарып үлгермесе де керек құжаттарын алған. Кейін үй жарамсыз деп танылып, бір апта бұрын екі бөлмелі жаңа пәтерінің кілтін алды. Жағдайға байланысты бізде акиматқа шақырды. Жолдасым бүкіл шаруамен айналысты осы акиматта. Акиматтан бізге үйдің ауданын айтты, белгілеп берді. Қосымша аудан қосылатын болды. Сол аудан бойынша бізге 40 квадраттық метр аудан бойынша үйіздестірінде деді. Осы ауданды таңдадық, бізге осы аудан ыңғайлы, өйткені тыныш аудан, балаларға да ыңғайлы, аулада ойын, балаларға ойын ойнайтын жерлер бар және де тыныш жер. Бүгінде отбасы 3 жылды тәрбиелеп отыр. Балалардың қуанышында шек жоқ, себебі үйлерінің алдында ойын алаңы бар. Менің атым Абылайхан. Ауладағы балалармен таныстым. Ойнаймыз, жаңа үй әдемі. Все очень хорошо. Успел сдружиться. Маған барлығы ұнады. Жаңа достарды тауып үлгердім. Жаңа үйімізде өте жақсы. Бұрын күн сайын үйге су таситын едім, ал қазір керек емес. Барлық жағдай жасалған. Әмреновтер отбасына берілген пәтерді әкімдік 13 миллион теңгеге сатып алды. Дариға Қуаныш, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.